Биыл тарихшы, ақын, философ Қадырғали Жалайырдың туғанына 485 жыл. Осыған орай Талдықорған қаласында тарихшы, ғалымдардың, зиялы қауымның басын қосқан ғылыми конференциясы өтті. Басқосуда Қадырғали Қосымұлының өмірі мен шығармашылығы, сол уақыттағы саяси сахнадағы орны талқыланып, еңбектері зерделенді. Тарихшылар Қадырғали Жалайырдың әлі де зерттелмеген тұстары көп десе, философтар тарихи тұлғаның философиялық еңбектерінің мол қоры әлі де ізденушілерге рухани азық болады деген пікірде. Қадырғали Қосымұлы Жалайырдың дүниетанымының ерекшелігі осы тұрақты қоғам туралы айтқан. Біз сол тұрақты қоғамға қазір жетіп отырмыз. Осы қоғамымызды ары қарай жалғастыруымыз керек. Сонда біз ол кісінің ұлы өсиетін орындаймыз.